Акышевтің 90 жылдық мерейтойы аталды. Ғалым саналы ғұмырын қазақ әдебиетінің кемелденуіне арнады. Кеште оның тәлімін алып, көзім көрген шәкірттері ұстазы туралы тағылымды естеліктер айтты. Тілші Нұрлан Асқарұлының материалы. Олағат ұстазы еске алуға арналған шара Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде Тұрсынбек Кәкішев атындағы дәрісхананың ашылуынан басталды. Зиялы қауым көрнекті ғалымның ұлтқа сіңірген еңбегін жастарға өнеге ретінде айтып берді. Қазақ деген кезде ішкенасын жерге қоятын, ұлтым деген кезде осы ұйық болатын, міне осында бір қасиеті бар тұлға болатын. Бізге ұстаз болды, сабақ берді. Түгел анау арғы ол кезде мағжан дейтін сөзді айту қауіпті болатын. Бізге алғаш мағжан танудың, ұлт танудың, алаш танудың бір жағы кезеңдердің ашылуына себеп болып еді. Шәкіртсіз ұстаз тұл деп өсиет қалдырған Абайдың сөзін жүрегіне түйген Тұрсынбек Кәкішев әдебиетті ілгері сүйрейтін мамандарды тәрбиелеуге баса мән берген. Бірде оған түркі жұртына белгілі ғалым Әбдуақап Қара, сіз шәкірттеріңізді қалай таңдайсыз деп сұрақ қойыпты. Сонда ғалым: мен жүзге оққан баладарға онша көңіл бөлмеймін деді. Себебі өйткені жүзге оққан баладар жаттағыш келеді. Мен оққан лекцияларымды жатта болады да, кейін емтиханда соларды жазып, олар жүз алады. Бірақ мен 60-70-ке оққан тентек баладарды ұнатамын. Өйткені олар өмірдің қиындықтарын көрген, өмірге бейімделген болады. Бұндай баладар тың ой айталады, жақсы пікірлер айталады. Әдеби сыншыны еске алуға арналған шаралар легі Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында жалғасты. Жиналғандар Тұрсынбек тану өлімінің енді ілгерілегенін айтып, ғалымның еңбектері ел есінен мәңгілікке өшпейтіндігін жеткізді. Нұрлан Асқарұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.